Айкан Толеперген 38 жаста. Қазақ шоу-бизнесінің танымал әншісі өзінің туған күнін дүркіретіп атап өтіп жатыр. Оған қоса эстрада жұлдызы өзінің су жаңа бейнебаянын тұсауын кеспек. Мен де бұл кештің қадірлі қонағы атандым. Біз де патидің қызықтарына бірге куә болайық. Бұл кешке өнердегі әріптестері мен ет жақындарын жанына жинаған Айқын құттықтаудың астында қалды. Әр туған күнін ерекше атап өтетін өнер иесі бұл патиді де қызықты форматта ұйымдастырған. Тұсаукесер мен КВН майталмандарының әзілдері бұл кештің бір бөлігі. Айқын, туған күніңіз құтты болсын. 38 жасқа толып жатсыз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй бүгін күшті, ертең жаман болады. Ертең 38-де боламын тоже. Бүгін пока 37-демін да. Бірақ мен сізге қараймда 38-ге толмаған сияқты жас көрінесіз. Бір құпиясы бар ма? Енді ол генетикаға байланысты, еңбекқорлыққа байланысты. Тамақ аз жеу керек, косметологқа бару керек, денсаулықты күту керек. И жұлдыз. Жұлдыз не істейді сонда? Бірдеңе істейді. Жасарады мен. Қуанышында әріптес достарын қасына жинаған Айқын кеште тырнақ алды комедиясының трейлерін ұсынды. Еске салсақ, туған күн иесі биыл алғаш рет кинопродюсер атанған еді. Фильм түсіру оңай дүние емес. Сіз продюсер болып жатсыз. Енді айтып берсеңіз, жаңа роліңіз қандай? Фильм түсіру деген сізге қиын болды ма? Киноны негізі ұйымдастырып түсіру ондай қиын емес, себебі команда жақсы болды. Ең қиыны сценарий, ең қиыны әдемі сценарий. Бізде бір қазақстандық продюсер миллиардер атанып жатыр. Енді сондай кассалық табыс болады деп ойлайсыз ба? Кім біледі? Оның жартысына жетсе жақсы ғой. Жартысына. Хотя бы 500 миллион жетеді маған. Көрерменнің көңілінен шығып, ол көрермен саған сеніп, ертең келесі киноны түсіргенде кәдімгідей жақсы көңілімен сол киноға келсе. Туған күн кешінде шоу-бизнестің ақсақалы ретінде бірінші боп сөз алған Ерік Тастембеков. Еске салсақ, продюсер Айқынның өнердегі алғашқы жетекшісі. Қазір салыстырсақ Айқынды, бұрынғы Айқын, қазіргі Айқын артист ретінде өсті ма? Без несомненно, несомненно. Әрине, ол сөзсіз, мен Айқынмен 9 жыл бойы бірге жұмыс істедім. Ол әрдайым шыңдалуға дайын. Менен жеке кетсе де, әр концертіне барып, әрдайым мақтанып отырамын. Алайда кеш қонақтары Айқынның өмірі мен өнеріне қатысты қарапайым сұрақтарға жауап бере алмай ұятқа қалды. Мәселен, оның кей әріптестері Төлепбергеннің нешеге келгенінен бейхабар. Досыңыз қаншаға толып жатыр? Досым ба? 35-ке. Шынымен білмейсіз ба? Жоқ, білем. Қаншаға? 40-қа. Иә. Ол 34-те. Досыңызға қандай сыйлық алып келдіңіз? Мен ешқандай сыйлық әкелген жоқпын, сондықтан ешқандай тамақ сусындар ішпеймін. Олай бола ма не? Болады, иә. Жыл сайын әкелетін сыйлық ақша. Қанша? Жетет. Конверт. Ең күшті сыйлық менің ойымша конверт. Бірақ ақша жоқ ішінде. Сертификат басқа нәрсеге, костюмге. Айқын неше баласы бар? Айқынның туф жаңа ғана тұрдық жігіттермен. Оның неше баласы өзі бар деп? 4 баласы бар. 4 баласы бар. Айқынның 3 баласы бар. Жаңа айтып жатсыз ғой, Айқын менің жақын досым. Жақын досы болсаңыз, әрине оның бір хит әнін білетін шығарсыз, орындап бере аласыз ба? Как дела у тебя? С кем живешь или ждешь не меня? Это был хит. Пах-пах барын. Неше түрлі әндері бар ғой қазір. Жүрегім ах, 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 көңілім көп әндер. Жүрегім ах, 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 есігін қақ, қақ.